Мат сауаттылықтың ұбт сұрақтарының екеуін шашып тастады. Енді үшіншісін беріп отырмын. Үшіншісі мынау. Сұрақ белгісінде қандай сан тұру керек? Ал ойланыңдар. Секундтың ішінде кім табады екен? 1, 2, 3, 4, 5. Домаларымыз 3-ке тең болып тұрды біздің. Ал 3 бұрыш бізде сонда 2-ке тең. Ойбай 4 бұрышымыз 2-ке тең, 3 бұрыш бізде 5-ке тең. Көтеріміз 5-ке 5 болады. Одан кейін домалар біз Неге тең? 3-ке тең, жақсы. Алтына көбейтеміз 3-ке тең 18 болады. Сосын? 18 бен 5-ті қосамыз. Қанша болады? 2-ке көбейтеміз 46. Молодец. Енді жауап. Енді мына жақта 100 болады. Сұрақ белгісін өшіріп тастады, орнына жазшы. Трәпке тұр ғой астында. Қалай есептедің, соны айтсай бірінші. Бізде 3 бұрыш тең 5-ке болса. 5-ке еді, Домалар бізде 3-ке тең еді. 2-ні 3-ке көбейтеміз 6 болады. И 4 бұрыш бізде 2 тең көбейтеміз 2-ке. 14 пен 6-ны қосамыз. Бізде шығады 20, 20-ны көбейтеміз 5-ке тең 5.